Қайырлы күн көрермен, Байланса DIY. Бүгінгі шығарылымымыз дыбыстау жайында болмақ. Мультфильмдерді, фильмдерді қалай дыбыстайды? Ендеше бірге көрейік, үйренейік. Кеттік. Мінекей, біз дубляж студиясына келдік. Мен қасымда театр және кино актері, дубляж режиссері Шахмұрат Ордабаев. Барлықтарыңа сәлем, менің есімім Шахмұрат. Мен театр және кино актерімін, дубляж режиссерімін. Қазіргі таңда Қазақстанда қазақ тіліне дыбысталған Disney және басқа да шетел компанияларының ресми дыбысталған жобаларының 40 жоба болатын болса, соның шамамен бір 12-13-нің режиссері мен. Жалпы енді біздің көрермендерімізге қызық деп ойлаймын, дубляж жасау, қазақша дыбыстау қаншалықты қиын? Ол тіл білетін адамға және техниканың құлағын бұра алатын адамға қиын емес. Бір жобаны дыбыстауға қанша кейіпкер қажет? Мысалға, Коконың құпиясында қанша адам жұмыс істедіңіздер? Ол мәселе мынада ғой. Коконың құпиясы Disney компаниясының туындысы болғандықтан олардың өздерінің талаптары бар. Бізде осы фильмге осынша әртіс қатысады, осынша әртісті сіздер кастингтен өткізулеріңіз керек, қосалқыға осынша адам керек, көпшілік сахнаға осынша адам керек, хорға осынша адам керек деп кәдімгі қағаз жүзінде жазып береді. Біз соған сай болуымыз керек. Сондықтан Коконың құпиясының өзіне орта есеппен бір 50-60 адам қатысқан шығар. Енді сіздерге дыбыстауға келген актерлерге, әртістерге қандай талап қойылады? Белгілі бір талаптар бар, мысалы, бірінші мынандай, екінші мынандай. Міндетті түрде тілдің тазалығы, ешқандай, былайша айтқанда, диалектілер болмауы, ауытқулар болмауы. Акцент болмауы. Иә, ол міндетті түрде тілдің тазалығы сол. Және де әрбір әріпке тіл келу керек. Ғ дегендер болмайды, өкінішке орай. Енді ол тек кейіпкердің өзінің бойындағы қасиет болмаса, әртістерге негізгі қойылатын талап ол тілдің тазалығы. Жалпы дубляж туралы жалпы мағлұмат, ақпарат алып үлгердік деп ойлаймын. Ендеше іске кірсек, жасап көрсек. Жақсы, жүріңіздер студияға. Кеттік. Мінекей біздің дыбыс жазу студиямыз. Бұл жерде біз ең күрделі жобалардың әсіресе көпшілік сахналарды осы жерде жазамыз. Міне, дәл осы тұрған қалпында микрофондар көпшілік сахнаны жазуға дайын. Осы жерде шамамен енді өте көп адамдық сахна болатын болсам, жерде 4-5 адам жазылып тұрады. Ал жеке мысалы өзің сияқты жалғыз әртіс шақырылатын болса, міне микрофонның астында, мына дүниенің астында дей тұрады. Неге бұның астында? Бұның барлығы арнайы дыбыстың сақталуына жасалатын бір жағдайлар береді. Мына нәрсе екі жағынан қойылады. Осы жердегі доступ тек қана экранға қарау. Мынаның барлығы сенің аузыңнан шығатын дыбыстың барлығын осы айналада ұстап тұрады. Акустикалық ерекшелік. Дауыс жан жаққа қашпайды. Қашпайды, ұшпайды. Егер екі адым артқа шықсаң, дауыс ұшып кетеді. Дәл осы жерде осы аймақта дауыс сақталып қалады. Әрбір кейіпкер жеке-жеке бір-бірден келіп осында жазады, иә? Иә, ол міндетті түрде синхрондық дубляждың талабы сонда. Қанша жерден жаңағы партнерлық қабілеттері мықты болған күннің өзінде әртіс тек қана өзінің кейіпкерін келіп жазып кету керек. Тек өзіне тиесілі сахналар, ең бірінші кезекте оның сөйлеуі, одан кейін жағы қай-қай дыбыстары, жүгіруі, құлауы деген сияқты, сондай дыбыс, осының барлығы. Ендеше мен де бағым сынап көрейін, бір кастинг жасап берсеңіз бізге. Жақсы, іске сәт, көрейік. Ән айтатын кейіпкер ме? Жоқ, ән айтпайтын кейіпкер. Жақсы, көрейік. Ал кеттік көрейік. Дайынсың ба? Дайынмын, дайын. Баста. Сәлем, достар. Кек алушыларға қосылу үшін арнайы сынақ бар ма? Сәлем, достар дегенде кішкен көтересің дауысты. Сәлем, достар. Ол мектепте оқиды ғой. Ол әлі бала, сонда кішкене оның әлі жастығын көрсетесің. Сәлем, достар. Аха. Сәлем, достар. Кек алушылар дегеннен кейін ол кішкене пауза жасап. Кек алушыларға қосылу үшін деп арасында тұтып, ол ұялып тұр ғой. Тониден алғаш рет сұрап тұр оны. Кек алушыларға қосылу үшін арнайы сынақ бар ма? Деп кішкене сәл-сәл қысылыңқырап сұрап тұр. Иә? Кеттік көрейік тағы. Сәлем, достар! Кек алушыларға қосылу үшін арнайы сынақ бар ма? Иә, оны кішкене бала кетті. Кек алушы... Кек ал... Кәдімгі өз даусыңмен сөйлеу. Кек алушыларға қосылу үшін... Кек алушыларға қосылу үшін арнайы сынақ бар ма? Кеттік тағы көрейік. Кек алушыларға қосылу үшін арнайы сынақ бар ма? Сәлем, достардан бастайық. Сәлем, достар! Кек алушыларға қосылу үшін арнайы сынақ бар ма? Өте жақсы. Бола ма? Иә. Болды, ертеңнен бастап сізге келемін дубляжға.
Қалай болды? Жаман емес. Бірінші рет жазғанға. Енді актерлік қабілетің бар, ол сондықтан о жағынан ешқандай бір күмән жоқ. Тек тәжірибенің арқасында келеді. Жалпы дубляжға келуші адамдардың басым көпшілігі кәсіби маман болмаса да, кәсіби актер болмаса да, осы тәжірибенің арқасында әжептеуір жобаларға дайын қазір кез келген жобаларға. Біздің көрермендерге түсінікті болу үшін жалпы дыбыстау қанша кезеңнен тұрады? Соны айтып өтсеңіз. Енді сіздердің бағдарламаңыздың форматында көрермендерге түсінікті қылу үшін былайша айтып кетейін. Қайсы бір фильмде дыбыстау болмасын, ең бірінші қолға түсетін ол сол фильмнің видео материалы. Видеоның хронын білу керек, одан кейін сол видеоның мейлінше ағылшынша мәтінін. Ол мәтін қалай алынады, фильмнің өзінен алына ма жоқ әлде егер ол ресми түрде сатып алынған фильм болса, соның ағылшынша мәтін қазақшаға аудару кезеңі, ең бірінші аудару. Аударғаннан кейін барып мәтін үйлестіруге кетеді, редакцияға кетеді. Я болмаса ол бір маман болуы мүмкін, әйтеуір фильмнің негізгі мағынасын шығарып алу керек. Мағынасын. Демек, мысалға, what's the point, я? Мағынасын шығарып алып барып оны үйлестіру керек. Егер бұл нәрсе жасалмаса, кейін ол өте нашар аударылған, мағынасы ашылмаған мәтін болатын болса, ол керемет дыбысталса да дым түсініксіз болады. Демек, осы жерде бір сұрақ, мысалға, америкалық бір әзіл, оны қазақшаға аударсаң, әзіл, бір саяси термин, бір танымал брендтің аталуы, оның барлығы Америкада, я болмаса бір Канадада, Францияда танымал болуы мүмкін, бізге еш қатысы жоқ. Бізге түсініксіз, кім туралы, қандай шоу туралы айтып жатыр. Джимми Киммел дейді, тағы бірдеңе дейді, біз оны біздер білмейміз, бізге дым қатысы жоқ, ол адаптация кезеңі дейді. Онда да сол аударма үлеспе кезінде біз өзімізге ыңғайлы қылып жасап аламыз. Соның басқа баламасын табамыз, я болмаса соның танымал дау нұсқасын қолданамыз деген сияқты. Менің айтайын дегенім, бұл ең бастысы дубляж жасағысы келсе, әр адам өз үйде. Тіпті жалғыз болған күннің өзінде бұл жұмысты міндетті түрде танысына, досына, әсіресе кино саласына қатысы бар, я болмаса қызығушылығы бар адамға бір көрсетіп тұрған жөн. Енді біз жаңа кезеңдерді адаптациядан өттік, содан кейін дыбыс жазамыз. Дыбыс жаңағы мәтін жасалғаннан кейін дыбыстайтын әртісті таңдау керек. Өзіңіз дыбыстайсыз ба, я болмаса осы кейіпкерден кімді көргіңіз келеді, жаңағы кішігірім кастинг жасалу керек. Одан кейін барып жаңағы дыбыстау кезеңі басталады. Бұл жерде енді былайша айтқанда хронология бойынша, маңыздылығы бойынша ең басты кейіпкерлерден басталады. Одан кейін қосалқы кейіпкерлер, одан кейін көпшілік сахна кейіпкерлері деген сияқты өзі қатарымен жүреді. Өйткені фильмнің негізгі қаңқасы ол жаңағы басты кейіпкерлердің сөзі. Олардың сөзі де көп. Солардың сөзіне, солардың айтылған информациясына, солардың айтылған беретін ақпараттарына құрылып жаңағы қосалқы кейіпкерлердің дауыс ырғағы да пайда болады, жаңағы жауап беруші сөздері де пайда болады. Оған қарап көпшілік сахна деген сияқты. Сол жаңағы тізбек бойынша жасалу керек. Ал соңғы кезеңі дыбыстаудан кейінгі, бұны кино саласына жүретін азаматтар постпродакшн дейді. Оның барлығы дыбыс өңдеуге жіберіледі. Дыбыс өңдеу режиссері отырады. Ол енді жаңағы өндіруші компанияға байланысты. Сол жерде барлық біздің жаңағы қандай да бір кеткен ақаулықтар, репликаның жылжып кетуі, ауыз-бауыз келтіруі, оның үстіне жаңағы ол қай бөлмеде болып жатыр, ол жаңағы ас үйде сөйлеп жатыр ма, жоқ әлде вокзалда сөйлеп жатыр ма, соның эффектісі қосылады. Біз тек жалаңаш жаңағы таза дауыс жазып береміз. Ал оған ол қай бөлмеде сөйледі, қандай жағдайда сөйледі, су астында сөйледі ме дегендей, жоқ әлде мүмкін ол қылғынып тұрған бір эффект болу керек пе екен, соның барлығы сол жаңағы маманның қолынан келеді, ол сол белгілі бір уақыттың ішінде соның барлығын өз деңгейіне қойып шығады. Көпшілік сахнаның ішінен шығып жатқан әрең естілген дауыс болу керек пе екен деген сияқты. Міне сондай қызықты сәттер болады. Сондықтан да құрметті көрермендер, егер де дубляжға қызықсаңыздар, өздеріңіз үй жағдайында қарапайым телефонды алып, сол жерге дауысыңызды жазып, көптеген бағдарламалар, программалар бар, соған салып, өңдеп, достарыңызға көрсетіп, солармен кеңесіп, солардың пікірін естіп, белгілі бір ауқымды дүние болмаса да, өзіңізге қызық-қызық видеолар жасауға болады. Өте дұрыс. Негізінде қызығушылық болса, оның барлығы кез келген адамның қолынан келеді деп ойлаймын. Шақырғандарыңызға рахмет. Сізге де үлкен рахмет.